Аймақ башысы төтенше жағдай кезінде әскер қатарында болған азаматтармен кездесті. Аумақтық қорғаныс бригадасының командирі Әбдірахман Саукенов облыс башысына 162 әскери міндеттілердің атқарған жұмысын баяндады. Олар қала көшелері мен аулалары ойын алаңдарында тәртіпті қадағалап, дезинфекциялау жұмысын жүргізген еді. Сонымен бірге еріктілерден құрылған үшінші топ инфекция ошағы анықталған үйлерді залалсыздандырумен айналысты. Облыс әкімі Оңдасын Оразалин 99-да 235, 30-да 238 әскери бөлімдерінің, әуе қорғаныс күштерінің әскери институты, Ақтөбе гарнизонының әскери полиция бөлімінің қызметкерлерін алғыс хатпен марапаттап, бағалы сыйлық табыстады. 5 азаматқа сержант әскери шенін тапсырды. Адам өміріне араша болған індет ошағын залалсыздандыру жұмысында бірден келіскен азаматтар бүгінгі күннің шынайы батырлары, деді өңір басшысы. Әр әскерилерге еңбекақыны уақытылы беруді тапсырды. Айтып өтсек, жеке құрам өзіне тапсырылған міндетті тиянақты атқарған соң медициналық тексеруден өтті. Нәтижесінде барлық тест сынағы теріс нәтиже көрсетті.